Во-первых, столько положительных эмоций получила. Ең алдымен тренингтен көптеген жағымды эмоциялар алдым. Екіншіден, берік отбасы бағдарламасы жанұя арасындағы қарым-қатынасты нығайтудың түрлі жолдарын қамтиды. Мысалы, балаларға стрессті жеңуге, өмірдің басқа да кезеңдерінде қиындықтардан өтуге, сонымен қатар отбасылық және мектептегі мәселелердің шешу жолдарын қарастыруға мүмкіндік беретін бағдарлама. Мені тренинг барысында тәжірибелік жұмыстардың көбірек болуы қатты қуантты. Бүгін отбасының құндылықтарын қалай сақтауға болады, махаббатпен шектеуді қалай дұрыс қою керек, және де баланың жақсы жетістіктері үшін қалай дұрыс көтермелеу керектігіне көз жеткізіп отырмыз. Және де біздің Оксфорд Брукс университетінің тренері, өкілі Деби Алленнің көрсетуіменен біз көптеген, мысалы, ата-ана менен баланы қалай жақындастыратын жаттығуларды, техникаларды үйрендік. Адамның ең басты құндылығы бұл отбасы. Сондықтан да осы мен куратор ретінде мына берік отбасы бағдарламасына қатысып жатқаныма өте қуаныштымын. Себебі біз ата-анамен де, балалармен де жұмыс жасаймыз. Сондықтан да отбасындағы қарым-қатынастың жақсы болуы біз үшін ең негізгі жаңағындай мақсат деп айтуға болады. Последние несколько лет совместно. Соңғы бірнеше жылда Назарбаев зияткерлік мектептері дербес білім беру ұйымы халықаралық UNOVC ұйымымен бірлесіп, зияткерлік мектептердің мамандарынан берік отбасы бағдарламасының фасилитатор тренерлерін дайындауда. Биылғы тренингтің ерекшелігі психологтардан бөлек ұйымдастырушы педагогтардың қатысуы деп айтуға болады. Олар зияткерлік мектептерде берік отбасы бағдарламасын сапалы және тиімді жүргізу үшін жыл сайын білімдерін нығайтатын болады. Сонымен қатар аталмыш ұйыммен ынтымақтастығымыз жалғаса бермек. Болашақта қазақ тілді тренерлер санын арттыру жоспарымызда. Себебі сұраныс өте жоғары. Ұлттық тілімізде тренерлер дайындауға ресурстар жеткілікті. Барлық көмекші құралдар қазақ тіліне аударылып бейімделген. Алдағы уақытта берік отбасы бағдарламасын қазақ тілінде жүргізетін мамандардың әлеуетін арттыру жұмыстары жүйелі жүргізіледі. Осы бағдарлама біз үшін өте пайдалы құрал болды. Біз адамдарға қарым-қатынас нығайтуға, мәселе шешуге және жастарға заманауи дерттерден аулақ болуға көмектесе аламыз. Жастар қаламаған нәрселерге сыпайы түрде қарсылық білдіре алады. Демек біз шын мәнінде отбасыларға берік болуға ықтимал туғызамыз. Сонымен бірнеше жылдан бері фасилитатор болғанымен, осы бағдарлама керемет нәтижелерге апаратынына көзім жетті. Мен доктор Дебра Аллен. 17 жылдан бері берік отбасы бағдарламасында жұмыс істеп келем. Бұл түрлі мәселелерге тап болған 10 мен 14 жас аралығында балалары бар отбасыларды нығайту бағдарламасы. Басты мақсатымыз жасөспірімдердің эмоциялық қажеттіліктерін қанағаттандыру. Жеткіншек жасөспірімдер үшін үлкен өзгеріс кезеңі. Бұл құрдастарымен көбірек, отбасылармен аз уақыт өткізетін сынақ және тәуекелге толы уақыт. Сонымен бірге бағдарлама олардың өміріне төнген қауіп-қатерді азайтуға көмектеседі. Бастапқыда бағдарлама америкалық тұтынушылар негізінде әзірленді, және оны британдық аудиторияға бейімдедік. Халықаралық UNODC ұйымы бағдарламамен танысқалы бері бірлескен түрде көптеген елдерде өткізіп келеді. Оның ішінде бүкіл орталық Азия елдерімен қатар Қазақстанда бар.